Бәріне сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Бекка Брим. Достар, біз бүгін Free Fire Battlegrounds'тан багтарымызды көрсететін боламыз. Ең бірінші біздің багымыз Римнам ауылы деп аталады қазақша аударғанда. Так, ең бірінші багымыз ол міне осы жерде, осы үйдің алдындағы ағашқа келесіздер да, міне, мұқият қарап алыңыздар и көз ескеріп, прицел, ағаш жоқ, міне, бірақ бар. Міне, көрдіңіздер ме, достар? Бізде осындай бір керемет баг. Ал сіз, біздің екінші багымыз ол милда болады. Милға біз кеттік. Ал, достар, біз екінші багымызға келдік. Міне жерде минаны аласыздар, заводтан осы жерге келесіздер де, минаны қоя саласыздар и көрінбейді ана жерден. М40 керек па? Бека, адам. Аха, баратырмын. Ал біз үшінші багымызға кеттік. Достар, біздің үшінші багымыз, үш па, төрт па, сондай. В общем, бізде баг емес, бізде бұл құпия жер. Достар, қазір біз мына жаққа баратын боламыз. Иә, қазір машина керек болады, достар, сондықтан ана жақта машина бар ма екен? Кеттік. Так, ана жаққа барамыз. Достар, оның аты, яғни қазақша деппін ғой, шаңғы базасы деп аталады. В общем, біз сол жаққа баратын боламыз қазір. Так, кеттік. Ал, достар, біз келдік шаңғы базасына. Шаңғы базасы деп аталады. Достар, сіздерге енді бұл жерде планер керек болады, яғни жоғары жағына қарай шығасыздар. Қазір жинап алайық. Кеттік. Ал, жоғары қарай шығамыз, достар, тез тез шығамыз. Е, мен итім қайда? А, нем қайда? А, жүр екен ғой питомецім. Так, так, бұл жақта дым қызығы жоқ екен. В общем, осы жаққа қарай келесіздер. Ана жақтан бастайсыздар ма, әлде мына жақтан бастайсыздар ма, өздеріңіз білесіздер. Жүгіріп келіп, планерді ашып қаласыздар и мына жаққа, міне, осыған хоп ете саламыз. Болмай қалды, кеттік басынан. Так, бізге хпын кетірмеу керек. Иә, достар, бізде бірінші попыткада болмай қалды. Кеттік. Ал, ей, планета ашпай қойды ғой. Кеттік. Ал, қайтадан осы жаққа келеміз да, хоп етіп түсіп аламыз. И, достар, осы жерде сіздер отырсаңыздар, сіздерді ешкім көрмейді деген ойдамын. Ал біздің төртінші құпия жерімізге кеттік. Біздің бес, төртінші емес, бесінші құпия жерімізге кеттік. Біздің бесінші құпия жеріміз, қателеспесем, бес. Достар, мойным кесіп кетті. Достар, сіздер өздеріңіз көрген шығарсыздар, жаңа өліп қалдым байқаусыздан. Ал, кеттік, біз қайтадан дәл сол жерге баратын боламыз. Ал, достар, біздің бесінші, соңғы, яғни соңғы құпия жеріміз ол мына шаңғы базасында болады. Иә, достар, сіздер осының үстіне шығып алып, егер зона сіздерде болса, топ бір алуға болады. И ана жақтан, так, ана жақтан мінесіздер, осы жақтан Жүгіріп ана жақтан жүгіріп келесіздер де, осы жаққа мініп аласыздар. Содан кейін болды. Так, достар, біздің видеомыз осымен аяқталды. Видеоны смело лайктарыңызды басыңыздар, комментарийға өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырып кеттіңіздер. Ал біз осымен видеоны аяқтаймыз. Давайте, достар. Давай, достар.